Дәрі қабылдауды тоқтатыңыз. Тізеңіз баспалдақпен көтерілгенде ауырады ма? Орындықтан тұрған кезде сыздап кетеді ме? Ұзақ жүргеннен кейін тізеңіз ауырлап, кешке қарай мазалай ма? Көп адам мұндайда бірден дәрі ішеді, немесе ауырған кезде тізесін мүлдем қозғалтпай қояды. Бірақ тізе ауырсынуын басқару тек дәрімен шектелмеуі керек. Өйткені тізенің ауырғанына көптеген себеп болуы мүмкін. Артроз, жарақат, немесе байлам мәселелері, сіңірдің зақымдануы және басқа да жағдайлар. Сондықтан бүгін тізені ұзақ уақыт жақсы күйде ұстауға көмектесетін 10 маңызды әдетті айтып береміз. Бірінші, тізені мүлдем қозғалтуды тоқтатпаңыз. Тізе ауырғанда адамның бірінші ойы, енді жүрмей-ақ қояйын, тыныш жатайын деп ойлайды. Бірақ ұзақ уақыт мүлдем қозғалыссыз қалу тізенің сіресуіне және бұлшық еттердің әлсіреуіне әкелуі мүмкін. Сондықтан ауырсынуға қарай қозғалысты реттеу маңызды. Бір күнде бұрынғыдан 2 есе көп жүрудің қажеті жоқ. Аздап жүріңіз, қозғалысты күн ішінде бөліп жасаңыз. Мысалы, ұзақ уақыт отырып қалған болсаңыз, бірден көп жүріп кетпей алдымен аздап қозғалып алыңыз. Яғни принцип аз қозғалу емес, дұрыс қозғалу. Тіпті жарақаттан кейін де кей жағдайда тізені біртіндеп қозғалыста ұстау сіресіп қалудың алдын алуға көмектеседі. Екінші, сан мен жамбас бұлшық еттерін күшейту. Тізе жалғыз жұмыс істемейді. Жүру, отыру, тұру кезінде сан мен жамбас бұлшық еттері де жұмыс істейді. Егер бұлшық еттер әлсіз болса, қозғалысты бақылау қиындауы мүмкін. Сондықтан тізе ауыратын адамдарға жағдайына сәйкес күш жаттығулары өте маңызды. Мысалы, санның алдыңғы бұлшық етіне, санның артқы бөлігіне, жамбас бұлшық еттеріне, балтырға арналған жеңіл жаттығулар жасау керек. Бірақ бірден ауыр гантель алып, немесе 100 рет отырып тұрудың қажеті жоқ. Аздан бастап біртіндеп көбейткен дұрыс. Үшінші, ауырсынған тізеге бірден ауыр салмақ салмау. Тағы бір жиі кездесетін бұл қателік. Адам бірнеше күн қозғалыссыз жүреді. Содан кейін бүгін жақсы болып тұр екен деп бірден ұзақ серуендейді, көп баспалдақпен көтеріледі, немесе жаттығуды қатты жасайды. Содан кейін тізе қайтадан ауыра бастайды. Бұл жерде мәселе қозғалыстың өзінде емес, жүктеменің тым тез көбейіп кеткенінде болуы мүмкін. Сондықтан белсенділікті біртіндеп арттырған дұрыс. Егер жаттығудан кейін ауырсыну айқын күшейсе, жүктемені азайтып, жағдайды бақылаңыз. Ал ауырсыну қайталана берсе, физиотерапевт немесе дәрігерге қаралыңыз. Төртінші, артық салмақ болса, оны бақылаңыз. Егер адамның артық салмағы болса, салмақты біртіндеп азайту тізеге түсетін жүктемені азайтуға көмектеседі. Бірақ бұл тізең ауырса міндетті түрде арықта деген сөз емес. Егер салмағыңыз қалыпты болса, арықтаудың қажеті жоқ. Ал артық салмақ болған жағдайда дұрыс тамақтану мен қозғалысты бірге қолдану пайдалы. Мақсат ашығу емес. Денеге қажетті қоректік заттарды алып, салмақты біртіндеп басқару. Тізе остеоартриті және артық салмағы бар адамдарда салмақ жоғалту ауырсыну мен физикалық функцияға оң әсер етуі мүмкін. Бесінші, ұзақ уақыт бір қалыпта отырмаңыз. Күні бойы отыратын адамдарда тізесіне көңіл бөлу керек. Бірнеше сағат қозғалмай отырғаннан кейін тізе сіресіп қалуы мүмкін. Сондықтан ара-арасында тұрып, аздап жүріп, аяқты жазып, қозғалып алған пайдалы. Бұл жерде үлкен жаттығу жасау міндетті емес. Кішкентай қозғалыстардың өзі күні бойы жиналады. Мысалы, телефонмен сөйлесіп отырғанда тұрып жүру, немесе әрбір ұзақ отырыстан кейін бірнеше минут қозғалу. Алтыншы, ыңғайлы аяқ киім киіңіз. Күн сайын көп жүретін болсаңыз, аяқ киіміңізге назар аударыңыз. Аяқты жақсы ұстайтын, өзіңізге ыңғайлы аяқ киім таңдаңыз. Әсіресе спортпен айналысқанда, немесе ұзақ серуендегенде аяқ киімнің өлшемі мен жайлылығы маңызды. Ал жаңа жаттығуды бастағанда бірден үлкен жүктеме бермеңіз. Алдымен денені дайындаңыз. Жүгіру сияқты белсенділіктерде дұрыс аяқ киім және жаттығуға дейін қыздыру жарақаттың алдын алуға көмектесетін әдеттердің бірі болып саналады.
Жетінші, тізеңіздің сықырлауынан бірден қорықпаңыз. Тізе қозғалған кезде сықырлап немесе шықырлап дыбыс шығаруы мүмкін. Бұл әрқашан тізе бұзылды деген сөз емес. Кей адамдарда ауырсынусыз сықырлау қалыпты кездеседі. Бірақ мына белгілер қосылса мән берген дұрыс. Ауырсыну, ісіну, тізенің құлыпталып қалуы, аяқтың босап кетуі, қозғалыстың шектелуі. Осындай белгілер болса, дәрігерге қаралыңыз. 8-ші, ауырсынуды дәрімен ғана жасырмаңыз. Бұл өте маңызды. Дәрі ауырсынуды азайтуға көмектесуі мүмкін. Бірақ дәрі ішіп алып, енді бәрі жақсы деп ауырсынудың себебін елемеу дұрыс емес. Тізе не үшін ауырып жатқанын анықтау керек. Кей адамдарда физиотерапия қажет болуы мүмкін. 9-ші, жарақаттан кейін өзі өтіп кетеді деп жүре бермеңіз. Мысалы, құлап қалдыңыз, немесе аяғыңыз бұралып кетті. Сол кезде тізе ісініп, қатты ауырып, аяққа салмақ түсіруі қиындады. Мұндай жағдайды жай ғана ауырсынуды басатын дәрімен өткізіп жіберуге болмайды. Әсіресе тізе қатты ісінсе, аяққа салмақ саламасаңыз, тізе босап кетсе, құлыпталып қалса, бұндай кезде медициналық тексеру қажет болуы мүмкін. 10-шы, тізе қызарып, қатты ісініп, ысып кетсе күтпеңіз. Мына белгілерді міндетті түрде есте сақтаңыз. Егер тізе қатты ісінсе, қызарып кетсе, ысып тұрса, өте қатты ауырса, сонымен бірге дене қызуы көтерілсе, немесе өзіңізді нашар сезінсеңіз, дәрігерге шұғыл қаралған дұрыс. Себебі мұндай белгілер кейде инфекция немесе басқа да маңызды жағдайларды көрсетуі мүмкін. Ал тізе ауырғанда мұз қоюға болады ма деген сұраққа тоқталайық. Егер жарақаттан кейін ісіну немесе ауырсыну болса, мұз уақытша жеңілдік беруі мүмкін. Бірақ мұзды теріге тікелей қоюға болмайды. Матаға орап қолданған дұрыс. Бірақ бұл тек симптомды жеңілдетуге арналған шара. Егер ауырсыну қайта-қайта қайталанса, оның себебін анықтау керек. Тізеге қандай қозғалыс пайдалы? Тізем ауырады, демек спортпен айналысуға болмайды деген түсінік дұрыс емес. Жаттығу адамның жағдайына қарай таңдалуы керек. Мысалы, кей адамдарға жай жүру, жүзу, велосипедтің жеңіл түрі, бұлшық етті күшейтетін жаттығулар ыңғайлы болуы мүмкін. Бірақ бір адамға пайдалы болған жаттығу екінші адамға сәйкес келмеуі мүмкін. Сондықтан ауырсынудың себебі анықталғаннан кейін жаттығуды жеке таңдаған дұрыс. Ең маңызды қағида жаттығуды бірден ауырлатпай, біртіндеп көбейту. Қорытындылай келе, тізе ауырғанда мақсатымыз тек ауырсынуды уақытша өшіру емес. Мақсат ауырсынудың себебін түсіну, тізені дұрыс қозғалыста ұстау, бұлшықеттерді күшейту және күнделікті жүктемені дұрыс ұйымдастыру және дұрыс қозғалу. Ал егер тізеңіз қазір ауырып жүрсе, видеодағы кеңестердің бәрін бірден жасап кетпей, өз жағдайыңызға сәйкес келетінін таңдаңыз. Денсаулыққа қатысты ақпарат жалпы кеңес екенін ұмытпаңыз. Тұрақты немесе күшейіп келе жатқан ауырсынуда дәрігерге қаралған дұрыс. Егер видео сізге пайдалы болса, арнаға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыз. Дендеріңізге саулық тілеймін.